Вакцина алғандарға ашық жүйесіндегі жасыл мәртебе келесі аптадан бастап беріледі. Бұл туралы жобаға жауапты мамандар мәлімдеді. Олардың сөзіне сүйенсек, ашық платформасы онлайн банкингтермен біріктірілді. Жүйедегі соңғы жаңалықтарды әріптесім және Әбдібек тарқатсын, ол қазір Алматыдан байланысқа шығып тұр. Және қайырлы күн, сонымен ашық жүйесіндегі қандай өзгерістер болып жатыр? Қайырлы күн, Айжан. Енді балалар ойнайтын ойын сауық орталықтарда ашық жүйесіне қосылатын болды. Мұндай орталықтар былтырғы наурыз айынан бастап жабық тұрған болатын. Тек олар алаңның аумағына байланысты кіретін адамдардың санына шектеу қояды. Одан бөлек ашық платформасы Каспи.кз, Хоумбанк секілді онлайн банкингтермен және Игов Мобайл қосымшасымен де біріктіріледі. Бұл жүйенің барынша қолжетімді болуы үшін жасалып жатқан қадамдар. Алайда аракідік кәсіпкерлер ереже бұзып, ашықты тексеруді ұмытып кетеді екен. Мамандар оларға қандай шара қолданылатыны туралы айтып берді. Егер бизнес субъектілерінде QR-код бойынша келушілерді тіркеу ең аз саны анықталған жағдайда, кәсіпкер алдын ала ескерту алады. Ал қайталап бұзған жағдайда қатысушы жобадан 2 аптаға шығарылатын болады. Жұмыс алгоритмін 3-ші рет бұзған қатысушы жобаға 2 айдан ерте орала алмайды. Ал енді қызық статистиканы сөйлетейік. Республика бойынша 8000-нан астам бизнес субъектісі ашық платформасымен жұмыс істеп тұр. Қазір 2 миллионнан астам белсенді қолданушы бар, күніне 100 мың рет сканерленеді екен. Платформа енгізілгелі бері 6000-дай адамнан қызыл және сары түс анықталды. Оның 150-і Нұр-Сұлтан әуежайында, 115-і Алматы әуежайында мәлім болған. Яғни жолаушылар өзінің вирус жұқтырғанын біліп-білмей жолға шықпақ болған екен. Олар дер кезінде анықталып рейске жіберілмеді. Осылайша ашық жүйесі өзінің тиімділігін көрсетті және басқа жолаушыларды вирус жұқтыру қауіпінен аман алып қалды. Мендегі бар ақпарат әзірге осы. Айжан, сөз сізгіні өзіңізде. Рахмет. Алматыдан тікелей байланысқа шыққан әріптесім Жәния Әбдібек. Ендігі кезек